адамзаттың өміріне жолдас болсын жақсылық. Жақсы ниет іске ассын кеуілерді тастырып. Тұлпарлардың жабысындай соғып тұрсын жүреклер. Глемлердің нағысындай дүзеу болсын тілеклер. Ассаламу алейкум, азиз достлар, көрсетуіміздің қадірлі ықласпентлері. Сау саламатлықта сізлер менен көрсетуіміз арқалы дидар көрсіп отырғанымыздан жүді қуаншылымыз. Жүрік ат кібі зымырап өтіп атырған уақыт және бір күнді ізге салып, жаңа күнді баслап келді. Бүгін ноябр айының 11-ші санесі, әптенің болса сәрсенбі күні. Әлбетте, әрбір жаңа күнді жақсы ниетлер, үлкен үмітлер менен қарсы аламыз. Демек, үлкеміз бойлап басанып атырған жаңа күн, сіз әзизлер үшін әуметлі басанып, режелестірген игілікті істеріңіз оңынан келсін. Һәм күн дауамында жоғары кейпият жолдасыңыз болсын деп, көрсетуіміздің бүгінгі санын сіздердің назарыңызға ұсынамыз. Мархамат! Көрсетуімізді «Хуқи маслахат» рубрикасы менен дауам еттірсек. Хәмеңізге белгілі бұл рубрикамызда елімізде шығарлып атырған жаңа қарар хәм пармалар менен танысып бармақтамыз. Өзбекстан Республикасы тұтынушылар хуқын қорғау уақытындағы нызамының 13-ші статьясына текар, нұқсанлы товар сатылғанды, егер бұл жағдай шартнама түзу уақытында айтып өтілмеген болса, тұтынушы өз қалеуіне қарап, товарды тап сондай маркалы, сыпаты жақсы товарға алмастырып беруді, алмастырып алған товарды оның сатып алып бағасын қайта есеп кітап қылуды, нұқсанларды бипол сапластыруды, екі тұтынушылар тарапынан нұқсанларды сапластыруға қылған қаражаттарды қаплауды, сатып алу бағасын нұқсанға сай ревеште кемітіруді, екі шартнаманы бекар қылып көрілген зиянды қаплауды талап қылуға хақылы екендігі белгілеп берілген. Өзбекстан Республикасы қаржы министрлігі, банклік кам минет мүнәсебетлері министрліклерінің 2020 жыл 4-ші майдағы қоспа хатына текар, карантин мүнәсебетіменен шөлкемінің жұмыс іскерлігі толық яке қысман тоқтатылуы себепті, сонда яқы қызметкердің лауазымы мәжбүретлардың түрлеріне, ямаса басқа себептерге көрі өз вазипасына аралықта жұмыс режимінде, төргелетіған жұмыс графикінде, ямаса үйде істеуге ымкәні болмаған жағдайларда оған текарғы лауазым ісақысынан кем болмаған мұқтарда ісақы төленуін тәмелеу белгіленген. Сол себепті карантин дәуірінде қызметкерлердің текарғы жылдық минет демалысы дәуірі тамамланғаннан соң оларға қосымша хатта көрсетілген тәртіпте ісақы төлемлері әмелге асырылады. Халықтың тұрмыс шарайатын жақсылау, әм олардың кеуіл кепиятын көтеру мақсетінде бір қатар ұнамлы әләжілер әмелге асырылмақта. Мәселен, Макан Пұқаралар жиылары, әмде алыс ауыл Пұқаралар жиыны аймағында жасаушы халықлардың кеуіл кепиятын көтеру мақсетінде жаңа Өзбекстан, жаңаша көзқарас ұраны астында өткеліп атырған рухи ағартушылық әләжілерін айтып өтсек арзиды. Бүгін осы ұлаш хаққында сөйлесу үшін Бердағ атындағы Қарақалпақ мемлекеттік университеті жастар менен істесу проректоры Сахабаддин Алаудиновты студиямызға мұрат еткенбіз. Ассаламу алейкум, студиямызға қош келіпсіз. Міне бүгін осы ұлаш хаққында сөйлессек, бұл ұлашты өткерудегі мақсат нелерден ибарат? Міне халқымыз 7-8 айдан бері қазіргі уақытта карантин талаптары тикарында үйінде һәм міне студенттеріміз һәм онлайн тикарында оқып отырды. Міне сол тикарында президент администрациясы тарапынан шеткі ауыл халықларын қолдап-қуаттау, олардың кайфиятын көтеру мақсатында жаңа идеялар, басламалар менен жаңа Өзбекстан, жаңаша дүниеқарас деген атамада мәдени ілажылар өткеру белгіленді. Міне бұл мәдени ілажыларды өткеру мақсатында республикамыз бойлап мәдениет қызметкерлері, санат қызметкерлері, ілім тарауындағы жетіскенліктер бірқатар ілімпазларымызды сол шеткі мақам құралар жиынларындағы халықпен ұшырасып, олардың кайфиятын көтеру үшін белгілі ілажылар белгіленді. Не бұл ілажыларды шөкілмескеніне түрде өткеру мақсатында Қарпақ мемлекеттік университетінде 2 күнлік оқу семинары өткерілді. Бұл оқу семинарға республикамыздағы барлық жоғары оқу орындарының кафедра басшылары, сонымен бірге район 17
районның қалып олатын болса, ол жердегі хәкім орынбасарлары қатнасып, белгілі уазипалар белгілі болды. Хам бұл семинарда бір қанша ауыл пұқаралар жиынларында болып өтетін машқалалы уақиялар, олардың қандай уазипалар белгіленеді, қандай олардың сұрау жауаптар келінеді, міне солар бойынша пікір алмасулар болып өтті. Хам бұйырды Ташкенттен меймандарым келінген, ілім тарауындағы меймандарымыз, бұлар өзлерінің белгілі бір тараулар бойынша пікірлерін беріп өтті. Бұл үгіт-насихаттау жұмыслары кеше ғана басланды, бұл орларда өткеріліп бармақты. Міне, бұл бойынша республикамыз көлемінде де штаб түзілген, қала районы көлемінде де штаб түзілген, штаблар өзлерінің жұмысларын алып барып атыпты. Тикарынан орлардағы алып барып атырған қандай машқалар толып атыпты, қандай уазипалар болып атыпты. Міне, бұлардың барлығын штабқа жеткеру арқалы мәселелер анықтылып кіртіліп барылады. Міне, сонымен біргелікте республикамызда 416 мақам пұқаралар жиынлары, ауыл пұқаралар жиынлары бар. Міне, бұл әрбір мақам пұқаралар жиынлары, ауыл пұқаралар жиынларында бұл ілажылардың өткерілуі анық белгіленген. Себебі, міне, жоғары оқу орындарының кафедралары біріктірілген деп атырмыз. Сол кафедралар сол жердегі ілажылардың өткерілуіне жауапкер. Хәм барлық оқу проекторлары, мысалға микрофондар, барлығының бар болулары бұйырды. Әр қилы викториналар шөкілместіреді. Міне соларды алып бару мақсатында жоғары оқу орындарының профессор оқытушылары өзлерінің сол аймақтағы халықпенен ұшырасып, олардың кайфиятын бірқатар көтеру үшін мүмкіндіктер жарату мақсатында бөлісіп алынды. Бұл ілажыларда кімдер қатынасады деканың? Туры хақаттанам сұрап болуы мүмкін, бұл ілажыларға кімдер қатынасады. Міне жаңа белгіленген мақам пұқаралар жиынларында 3000-4000-нан асылым халық жасайды. Міне бұлардың барлығын қамтып алу хақаттанам мүмкіндігі жоқ. Біз мүмкін дәрежесінде ауыл пұқаралар жиынларындағы бірінші кезекте кем тәмелленгенлер, қазіргі уақытымызда темір дәптер деген дәптерімізді сам шөкілместірген, һәм сонымен бірге рухи түскен шаңырақ ағзалары бар. Міне соларды бірінші кезекте шақырып, ауыл ақсақалларын шақырттырып, концерт бағдарламаларын өткеру белгіленген. Бұл концерт бағдарламамызда да тикарынан қазіргі уақытымыздағы жетіскенліктер, сонымен біргелікті барлық мәдениет қызметкерлерін тарту белгіленген. Енді бұл қай жерде өткеріледі деген сұрауым болуы мүмкін. Енді мақам пұқаралар жиынларында біз мүмкін дәрежесінде мектептің залларында, сол аймақтағы жақын жерлердегі мәдениет сарайларында өткеру белгіленіп отырмыз. Енді бұл жерде өткерілуде мақсат қазіргі уақытымызда күннің суығы болмаса бұны ашық майданда өткізілуге де болатұғын еді. Бірақ мүмкін дәрежесінде біз жабық майданларда өткізу һәм қазіргі карантин талаптары тикарында антисептик сонымен біргелікті маскаларды тәмінлеу бойынша бұларға да айрықша ітібар қаратылған. Һәм біз залымызда өткерілетұғын залымызда тикарынан проектор һәм дауыс күшейту аппаратларынан менен тәмінлеу айрықша ітібар қаратылып жатыр. Себебі біздегі өткерілетұғын ілажымызды қазіргі уақытымыздағы жетіскенліктер бойынша видеороликтер даярланған. Енді осы жерде бір сұрау туылады. Бұл ілажыларға келіп отырған сол замандастарымыз тек қана тамаша көй болады ма, яки сол аймақта жасаушылар бұл ілажыларға қатынасу мүмкіндігіне де ие ме? Бұл мәдени ілажды шөкілместірудегі тикарлық мақсат халықтың кайфиятын көтеру. Міне сол мақсатында хақиқаттан бұл ілаждың қысқаша сценарийін айтып өтсем, бұйырды кіріс сөз болады. Кіріс сөзде қазіргі кейінгі 3-4 жылдықтағы Өзбекстанда, Қарпақстанда, сонымен біргелікті қазір қала районларда да бірқанша жетіскенліктер бар. Айтып өтетін болсақ, біздердің Мойнақ районымыздың кейінгі 2 жылдықтың өзінде бірқанша өзгерістер. Бұл біздерді қуандырады ақиқаттан. Сонымен біргелікті әрбір районларымызда заводлар құрылып жатыпты. Мысалы айтып өтетін болсақ, Қарөзекте цемент заводының құрылулары бұл біздердің халқымызды қуандырады. Міне сол үшін қысқаша бір 5-6 минут біздердің Өзбекстанда жетіскенліктер бойынша айтып өтіледі. Одан кейін Өзбекстаннан біздердің Қарпақстанға белгілі
артистлеріміз, санат қызметкерлері, біздердің Қарпақстандағы санат қызметкерлері бұлар орларға барады. Сол аймақтағы халықпенен викториналар жүргізілместіру. Мысалы, құрғана концертті өткеріп-өткеріп қайту емес, берді сол халықпенен өзлері ұшырасып, өзлері сол жерде қатынасатын мүмкіндіктер жаратылған. Әлбетте, бұндай ілажылардың өткерлігі жүрді жақсы. Енді бұндай ілажылар алыс аймақларда халықпен бірге істесіп, өткерлігі халық арасында өткерлігі, алыс аймақларда өткерлігі жүрді орылы. Бұл ілажылар тұрақлы түрде сол аймақларда алып барылады ма? Қанша уақыт дауымында дауым етеді? Міне бұл ілаж бүгін өткеріліп, ертен жұмақланып қалатын ілаж емес. Бұл тұрақлы жыл дауымында, мысалы, биыл декабр айының ақырына шейін өткізілу режелестірілген болса, бұл ендігі жылғы, кейінгі жылға да реже сипатында кіртілген, яғни бұл ретте өткерілген қандай мүмкіндіктерден, мысалға халықпенен ұшырасқан уақытымызда белгілі бір қосықшылармен, яки мысалы белгілі жаңа айтып өткендей, дүретушіліклерін басқаша жолменен мысалға жеткеріп беру мүмкіндіктері, мысалға сценарийді басқа түрде өткізіліп, оны әмелге енгізу мүмкіншілік. Яғни біздердің өткерілетін ілажыларымыз бұл жыл дауамында өткеріліп барылады. Рахмет, Сахабадзин аға, бүгінгі сөйлесуіңіз үшін, уақытыңызды ажыратып, студиямызға мейман болып келгеніңіз үшін миннетдарлық білдіреміз. Тіл халықтың қазинесі. Бір мілетті екінші мілеттен ажыратып тұрушы, текарғы белгілерге ұрп әдетлер, дәстүрлер хәм тіл кіреді. Сондай ақ тіл қарым қатынас құралы болып, біз ойлаған ойымызды хәм пікірімізді тіліміз арқалы жеткереміз хәм түсіндіреміз. Және де тіл әр бір мілеттің үлкен байлығы болып, мілеттің өзегін көрсетуші, рухи дүниясын белгілеуші бейбаға мүлкі болып есапланады. Солықтан да әрбір халық өз тілін қастерлеп абайлайды, әм келешек әулетларына сап қалында жеткеруге әрекет етеді. Халқымыздың тілімізге болған құрметі жоғары дәрежеде. Әсіресе шайырларымыз өзлерінің тілге болған құрметін қосық қатарларында баян еткен. Әзір біздің бір қатар замаласларымыз міне ұсындай шайырларымыздың тілге арнап жазған қосықтарынан оқып береді. Тіл әр бір мүлеттің бейбаға байлыға. Сонлықтан Қарақалпақ тілі біз үшін қадірлі хәм әзес. Осы жылы Қарақалпақ тілі тіл билігіні алғанына 31 жыл толды. Мен қазір сізлерге Абылқасым Өтепбергеновтың ана тілі қосығын айтып бермекшімен. Сен арқалы Қарақалпақ болғанма. Әлхә біз ана тіл ардақлым менің. Қалпақ қара кеулі ақ болған мән, саулатлар ішінде саулатлым менің. Сен тілге келгенде дірілдеп құраш, қанлардың зерресін сөзбенен алдың, сөзден қалмай кетсең дегі жұмыр бас, тарихта қара қалпақ болып қалдың. Оқтан өткір сөзің сенің қалпағым, оқтан өлмегерлер сөзіңнен өлер, айта алмай қалғанда сөзіңнің хағын, әр бір қара қалпақ өлдім деп білер. Мен қазір сізлерге Набира Төрешеваның ана тілім хақындағы қосығын айтып беремін. Ана тілім, қалбың нұрға сақидым. Мен жырласам төесілмес тарипың, сен жеткердің әйім әсір бітігін, анам тумаристің мәртлік тарихын. Сен арқалы өтмішіміз нұр шашар, баба мирас арзу үміт күл ашар, жазып атыр жаңа әсір тарихын. Сен арқалы білім алып бұл жаслар, ана тілім басымдағы күлтажым, сен арқалы елім жаяр құлашым, сен бар болсаң өтмішім хам бүгінім, келешегім сөндірмейді құяшым. Сен бар болсаң қара қалпақ бар болар, ала мойнақ дутардағы тар болар, сен бар болсаң хауазымыз мәңгілік, хар перзенттің қатардағы нар болар. Мәңгі аман бол тілдерімнің зыбаны, сені ардақлар ғаресізлік заманы, қара қалпақтың тасты кескен сөзі бол, ана жұртым нұрға толсын жамалы.
Сен жеткердің еллік деген хатларын, бабам күлтегінің гүлмес атларын, Истомин Боминшах Элтараш ісмін дүнияны тітіреткен. Мартлік данқларын алып келдің спитамен жүрегін, жетістірдің орман бетпей тілегін, маман Айдос арманларын сыңдырып, күшлі еттің Ерназардың білегін. Умбаринчи ноябрь санеса халқаралық энергияны үнемлеу күні. Хош, біздің елімізде энергияны үнемлеу бағдарында қандай ілажлар әмелге асырылмақта. Құлласы бұл тарауда алып барлы батырған ісілер хаққында Қарғалпақ аймақлық электр тармақлар карханасы, акционерлік жәмиеті қайнегесі Бауыржан Нұржановтан біліп алсақ мақсетке муапық болады. Қарғалпақ аймақлық электр тармақлары карханасы акционерлік жәмиеті Қарғалпақстан Республикасында тұтынушыларды 94 пассанса 20 мың 878 километр электр тармақлары, 5210 дана трансформатор пунктілер арқалы электр энергиясымен тәмелдейді. Бүгін күндемде электр энергиясын үнемле пайдалану бойынша көп өз алдымызға ләжілер істеп алғамыз. Хәр бір райолық электр тәмелдеуші карханаларда 21 жылда альтернатив электр энергия деректерінен пайдалануды. Осы жылдың өзінде ремонтно-производственный базамызда орнату со 4-ші квартал резервілестірдік Қарғалпақстан Республикасы бойынша. Биыл бүгін күнге 400 километрден асам электр тармақлар жаңаланды, құрылды. Бұнан 150-ден зият трансформатор пунктілер реконструкция қылынды. Бұл жұмыстардың бәрін істеуден мақсат, бұл жеткеріп беріліп отырған электр энергияның сапасын жақсылау бір. Онан да көп жеткеріп беру, һәм сонымен бірге электр энергиясын үнемлеу. Яғни, заманауи хабарыңыз бар өзіңіздің, сиб-проводларды орнатып атырмыз. Бұл сиб-проводлардың жеті компоненттен ұтамыз. Яғни, мысалға, электр энергия жеткеріп берудегі жоғалтуларды азайтамыз. Электр энергиясымен тәмінаты олар және де жақсыланады. Төрткіл районында барқарар электр энергиясымен тәмінлеу мақсетінде Төрткіл пассансасында 10 мыңлық трансформаторымыз, 10 мың кваға қуаттылыққа ие трансформатор 25 мың кваға алмастырылды. Ол энергия дегенде тек электр энергия емес, басқа мысалға жұмсалып отырған газ, жұмсалып отырған су, әмде жанармайлардан түсінуіміз керек. Себебі карханамызда автомашиналарға кетіп отырған жанармай ресурсын кемейтіру мақсатында біз әрбір спецтехника, әрбір машиналарға GPS программасын орнатып, диспетчер қойдық, салыстырып көрсек, 27%-ке кемеген жанармай ресурстардың пайдалануы. 2020 жылда онда әмелге асырылып отырған жұмыстарымыз, 1552 километр электр тармақлары, 443 трансформатор, әмде 21 дана пассансаларымыз ремонтталудан өтті. Бұл жұмыстардың өзінде біз 3.9 миллиард сом сарпылаған болсақ, бұл нәтижеде 37 мыңнан астам тұтынушылардың электр энергиясымен тәмінаты және жақсыланды. Міне, бағана айтып отырған реконструкция үшін 31 миллиардтан көп пұл сарпылап отырмыз. Со 2021 жыл 1 январға шекем Қарғалпақстан Республикасы аймағында барлық тұтынушыларға заманауи электронды есептағыш орнатуымыз алдыға қойып алдық. Тұтынушыға да көп абзалығы бар, себебі үйінде отырып қарыздарлық болып өшкен жағдайда Пайнет арқалы PMI әртүрлі заманауи төлем сулары арқалы төлейді, әмде қоспалы болады телеферден пайдаланған қалды. Әмі электр энергияны үнемлеп асырап істетейік. Себебі әрбір жағып отырған киловатт сағаттың артында қанша минет тұрыпты. Мысал ретінде айтатын болсақ, бір апай заманауи энергия тежеуші лампочкаларды алмастырудың есабынан 34 мың киловатт сағаттан
электроэнергияны үнемдеген боламыз. Тек бір дана лампочка әрбір үйге есаплағанда. Энергия үнемлеу арқылы сіз бізге емес, өзіңізге де үлкен жәрдем көрсеткен боламыз. Себебі бұл әрбір сарпланған электроэнергия үшін себебі төлем төленеді. Дастурхан атрапында көрсетуімізді тамашалап отырған барлық ықласпентлерімізге жағымлы іштей тілейміз. Ал көрсетуімізді енді тамашалап басылған тамаша көлерімізге болса, күніңіз кеуілі өтсін деп бүгінгі сәнені еследіп өтпекшімен. Бүгін ноябр айының 11-ші сәнесі сәрсенбі. Сіз тамашалап отырғаныңыз Ассалому алейкум Қарақалпақстан кеуіл ашар көрсетуі. Қадірлі достар, көрсетуімізді енді музейге саяхат рубрикасыменен жалғастырамыз. Қарақалпақстан Республикасы тарихи мәдениеті мемлекеттік музейіміз коллекциясынан орын алған бағалы экспонатларымыздың бірі бұл павильон фотокамерасы. Павильон фотокамерасы 1930 жылы Россия мемлекетінде істеп шығарылған. Оның биіктігі 1 метр 24 сантиметр болып, ені 78 сантиметр. Ірі форматлы фотоаппарат болып, корпусы ағаштан істелген. Ортасы теріден гармошка сияқты болып істелген. Сондықтан халықта бұны гармошка фотоаппарат деп те атайды. Артқы тарапында штативі һәм кассета салатығын орны болып, осы кассета арқылы тек бір кадр алынатұғын болған. Кадрдың жақсы алынуы үшін қапталында темір рулі һәм төменгі тарапында 4 дөңгелегі бар. Бұл фотоаппаратты біздің музейімізге Рубин фотостудиясы директоры Султанаға Нұрабулаев сауға ретінде тапсырған. Қазіргі уақытта музейіміз экспозиция залынан орын алған. Әзіз достар, көрсетуіміз дауам етеді. Оқытушы үшін ең қуанышлы нәрсе бұл менімше оқушыларының қолға кіргізген табыслары һәм жетіскерліктері. Мәселен, биылғы оқу жылы Қарақалпақстан Республикасы Халық білімдендіру министрлігіне қарасылы Еліқала райондық 13-ші салы мемлекеттік қанегелестірілген мектеп-интернаты жамаяты үшін қуанышлы болды десек қателеспейміз. Себебі бұл мектепті осы жылы бітірген оқушыларынан дерлік көпшілігі жоғары оқу орнының студенті болу бақытына мәссар болды. Біз бүгін осы мүнәсібетпенен мектептің директоры Акбар Рейімов һәм осы мектептің физика пәні оқытушысы Өзбекстан һәм Қарақалпақстан халық білімдендіру ағласы Мансур Аматовты студиямызға мұрат еткенбіз. Ассалому алейкум, студиямызға қош келіпсіз. Ассалому алейкум, қош келдім. Ең дәстілеп, осы оқушыларыңыздың жетіскерліктері қала берді, осы мектептегі жұмыс процесі ақында сөйлессек. Әлбетте, бұндай жетіскерлікке ерісудің өзі үлкен машақат. Әуелен бар бір мектеп білен таныстырып өтсем, мектебіміз 2009 жыл тәшкіл тапқан болып, Bu mektep Qarağalpaqstan Respublikası Xalq Təlim Vəzirliyi təsərrüfüdə Yıllıqqala tumanində cayləşən 13-cü sallı ixtisaslaşdırılgən mektep internat xısaplanadı. Mektepimizdə fizikə, matematikə fərləri çıxırlaşdırıb örgətilədi. Qalırsa hazır gündə mektepimizdə 299 nəfər okulçu olub, bunlar 34 nəfər pedagog xadımlar təlim tərbiyə verib kelmaqdələr. Pedagog xadımlarının 7 nəfəri Ali Tayyifəli, 8 nəfəri 1-ci Tayyifəli, 6 nəfəri 2-ci Tayyifəli və qalgən 13 nəfəri mütəxəssis Tayyifəyə yəyə bərkəsi Ali məlumatlı pedagoglar. Məktəb internatımızda bərkə şəraitlər yetərlikə yaratılgən bolub, kimya, biologiya, fizika laboratoriya xanaları, həm də bittə kompüter sınıfı, 15-də zamanəvi kompüterlər və bittə elektron dosya bilən cihazləngən. Hazır gündə mənə yakında məktəbimizgi optik talalı tezlik yukarı internet bilən təmilləndi. Məktəbimizdə yenə 120 orullu yataqxana mövcud. Hazır gündə pandemiya şəraitidən kilib çıxıb təlim tərbiyə cərayanını bir cədəl yol yakoyyəmiz. Oqtula digən Fənlərdən qalırsa yaxşı nəticələrə erişib gələyəbimiz. Osu oxu jılında, osu mektəbinizdə qanca oxuşu bitkərb şıqqan? Həm solardan qancası, joxarı oxu orunda oxuğa tüsüge məsar bolğan?
2019-2020 окушилиде джем 53 нафар окуучу бетерди ва уларнинг 49 нафари, яъни бу 92.4% олий таълим муассасаларида окушга киришга муяссар бўлдилар. Бу Қарақалпоқистон Республикасида энг юқори натижа ҳисобланади. Куанчтамиз, масалан, буйлан масалан яна 58 нафар ўқувчимиз 11-чи синфда таълим тарбия олиб келмоқдалар. Ўқувчиларингизнинг бундай даражага ерсуви учун кўпроқ неларга эътибор бересиз? Қандай методлардан пайдаланган маъқул? Энди бизда асосан қўшимча дарслар, қўшимча дарс машғулотларига асосан эътибор қиламиз. Масалан, дәрстән кейін қошымша дәрсәр жәдвәл ішлап көйіпміз. Қошымша төйерек, қошымша мәшғулаттан ташқары, қошымша дәрсәр жәдвәл бұл. Қошымша дәрсті өзләштірмеген оқушылар білен ішлешеміз. И қала берсе, мәне бітіручілеріміз, яғни бұл 10-ші, 11-ші сыныфларына қошымша али тәлімге тәрләш ішлеріні алып барамыз. Өзләріні қызық ішлеріге қарап. Енді болса, сөйбетімізді Мансур Аматовпен дауым етірсек, білеміз, ұсы мектепте физика пәні оқытушысыз, қала берді, бұл жылғы бітірушілердің класс басшысыз. Міне осы класс басшысы сипатында сіз нелерді айталасыз? Оқушыларға көбірек нелерді оқытырған мақұл емес, нелерді үйретіп, оларға қандай жол жоба көрсеткен мақұл деп ойлайсыз? Біз асосан 7-ші сыныптан бастап қабыл қыламыз, дәулет тест мәркезінің нәтижелеріне көре. Биыл 31 оқушы қабыл қылдық, бұлардың тәрбиесіне итибар беріп шақырды кепірсек, асосан мәктәпкә кергәннән кин тәрбиә белән шөгыльләнәбез. Яңа мәктәпкә көнекчеләргә ярдәм бирәбез. Ундан кин пәс үзләштергән оқытучылар белән, оқучылар белән шөгыльләнеп башлыйбыз. Улар белән шөгыльләнгәндә сыныфтан нисбәтән яхшырак үзләштергән оқучылар белән сыныфта пәсрак үзләштергән оқучылар янмай утырғызабыз. Улар белән алахыда эшләшәбез, ата-аналар белән сөһбәтләшәбез. Жоғары оқу орнына киргизүдә класс башчысының тоткан орны кандай? Сыныф рәхбәр куелгәндә әсасен yo'nalish fanlardan qo'yiladi. Demak, sizda asosan bizlarda fizika matematika ixtisoslashgan sinf rahbari ham fizika yoki matematika o'qituvchisini tanlab qo'yiladi. Tarbiyachilar ham shu fizika matematika tarbiyachilar qo'yiladi. Sababki, kechda yotoqxonada yotib qolganda shu o'quvchilardan qayta ishlashish uchun. Demak, qo'shimcha ishlab chiqarasiz. Endi o'sha maktabning boshqa maktablardan afzalliq tarafi nida? Shunday ko'rsatkich ko'rsatuvdi. Darsdan keyingi mashg'ulotlar boshqa maktablarga nisbatan bizlarda ko'proq qo'yilgan. Hozirgi pandemiya sharoitida bir sinfda kuniga 5 soat to'g'ri keladi, 5 soat o'qish to'g'ri keladi. Ayrim sinflar 4 soat to'g'ri keladi. Bizlar shu abituriyatdan keyingi mashg'ulot, abituriyatdan keyingi darslarning o'rniga mashg'ulotlar qo'yganmiz. Abituriyatdan keyingi 4 soat yoki 4 soat mashg'ulot o'qiydi. Soat 1:30 da boshlaydi, 5gacha mashg'ulot bo'ladi. Ularni fizika, matematika mashg'ulotlarini qo'yganmiz. Білеміз, бәсекі болған жерде раважлану болады. Міне соның ұшында сіз сол мектеплерде оқушылардың білім дәрежесін еледе асыру мақсетінде, олардың қызығушылығын еледе арттыру мақсетінде, қандай да бір конкурслар яғы, әрхилі белесулер өткеріп тұратауын болсаңыз керек. Біз оқушыларым ортасында фән олимпиадаларға тәйірләш мақсатты олар ортасында конкурс өткіземіз. Демек мектеп ішінде? Мектеп өзінің ішінде. Мектепте конкурс өткізгенімізде 4 оқушыны тәлдейміз, әр сыныпта 4 оқушыдан. 4 оқушыны яшылап тәйірліп, қайттан яна 4 оқушы ортасында яна рақабат қоямыз. Шылар іштен ең яшыларыны тәлдәп аламызды, түмен басқышыға яки, республика басқышыға ебарамыз. Демек, сараланған болады оқушылар? Сараланған болады оқушылар. Яна әлзәл тарафы, 4-та оқушы сыныф арасында еріп, башқаларын чықмайан мәселелері болса, түшінмейен сауалары болса, қошымызды сынып ташылар ярдан береді, біздерден ташқары. Бұндан ташқары, дәвләт тест мәркез бәне шартыма тұз қойпымыз, әр айда балылар білән тест өткізі, жауапларын дәвләт тест мәркезге бар, жауапларын қабық қылып алғанымызда кейін, қайсы оқушы қайырда қатай өбәрді, қайсы мәселен қатай өбәрді, шыларынан қайттайын әшілешеміз. Демек, тест бейінде әшілесіп, оларды сол бағдарда жөнелтіріп, бағдарлап барасыз. Шындай. Рахмет, бүгінгі сәубетіңіз үшін, уақытыңызды ажыратып, мейман болып келгеніңіз үшін, мене дашылық білдіреміз. Сондай келешегіміздің құрушысы болған жасларымызға білім һәм тәрбия беруде бар құла талмас күш қайрат тілеп қаламыз. Сау, саламат болың. Рахмет.
Жақсы сөз жан азығы дейді дана халқымыз. Ақиқатында да бір ауыз жақсы сөз инсанның кеуіл кепиятының көтеріп, адамлар арасында қарым-қатынасты беккемлейді. Солай екен, хамиші атрапымыздағыларға өзлеріміздің шерін сөзлерімізді айтып, кеуілерін көтеріп, құрмет, ізет сезімлерін күшеюіне түрткі болайық. Ал қазір болса, көрсетуімізді нәубетін күтіп тұрған сюжетімізбенен дауам еттіреміз. Спорттың түрлері көп. Солардың бірі альпинизм. Біз альпинистерді тұрмысымызда жиі ұшыратпаған болсақ та, хүжетлі хам көрген фильмлер арқалы олардың әрекетлерінің куәсі болғанбыз. Инсан аяғы жетпейтұғын ең биік тау шоққыларының үстінен дүнияға нәзер салғаны үшін да оларға хәуесіміз келеді. Көпшілік меңгере алмайтұғын қабілетке ие инсанлар осы мақсетлерінің, ұмтылысларының әмелге асыру үшін өмірін қауіпке қойып, оға да қиын жолларды басып өтеді. Альпинистер тек өздерінің әрекетлері менен жеке қызығушылықларын қанатландырып қоймастан, ілім ұшында пайдалы болған зерттеулерге де қатынасады. Сондай-ақ апайы адамдар меңгере алмайтын жұмысларда да өздерінің жәрдемдерін көрсетеді. Пром Альп технология фирмасының құрылышылары да еліміздегі ең биік маратлардың сыртқы жұмысларына белсене қатынасып келмекте. Біз бүгін оларды Қарақалпақстан радио-телевидение тарқату орайы Нөкіс радио-телевизион станциясының 150 метр биіктікке ие антенна мачтының сыртқы бояу жұмысларын іслеп атырғанының куәсі болдық, әм олар менен сөйлестік. Ikki ming o'n birinchi yilda boshlaganmiz. Shu hozir 9 yil ichida ishlayapmiz. Yaxshi. Qo'l ostingizda necha xizmatkor bor? 15 ta, 16 ta bolalarimiz bor. Yaxshi ishlashyapti. Eng big maratingiz bo'yagan. Eng balandi shu 375 metrligini bo'yaganmiz. Bu qaysi yerda joylashgan ham qaysi marat? Toshkentda shu Yunusobodda joylashgan. 375 metrlik. Телебашны. Соңғы вақтлары жүді бейік ұмаратлар құрғады. Со құрылыстарға да қатынасқансылар ма? Қатынашкенміз, қатынашкенміз. Өзімізі қысамызы қошкенміз. Қарпасан Республикасы. Радиотелевизион тарқату орайына тиісті Нөкіс радиотелевизион станциясында биіктігі 150 метр биіктікте болған антенна мачта сооружениелеріне бояу істері жүргізілмекте. Бүгінгі күнде елімізде мінекей үлкен биік ғимараттар, кең блоктар көп салынып жатыр. Үлкен құрылыс жұмыстарында Промальф технология фирмасының жұмысшылары салып барып жатыр. Әм бұлар сонда елімізде болып отырған үлкен құрылыстардың несіне өз үлестерін қосып отыр. Бұл құрылыстарға өз мінеттаршыларымызды білдіреміз. Дүнияда кәсіптер көп, һәм олардың өзіне жараса қиыншылықтары һәм құрамалы тәріптері бар. Өздеріне альпинистікті кәсіп етіп құрылыс істерінде қатынасып отырған бұл жәмиет ағзаларына осындай машақатлы істерінде табыстар тілейміз. Даныш балаларымыз өмірде үш нәрсені ізге қайтарып болмайды дейді. Өткен уақытты, айтылған сөзді һәм берілген ымканиятты. Хақиқатында да, уақытты ізге қайтарудың еш ілажі жоқ. Себебі уақыт бізді тек қана алға қарап баслап бара береді. Демек, ертең әттең демеу үшін берілген уақыттан үнемлі пайдаланып, оны игілікті істерге жұмсауға әрекет етейік. Ал бізге беріліп отырған ымканиятлардан болса, ақылға ұғырас пайдаланып, еліміздің гүллеп жаснауы һәм тұрмысымыздың абат болуына өз үлесімізді қосайық. Келесі көрсетуімізде және де жақсы тілек һәм ниетлерімізбенен көріскенше, сау, саламат болыңыз.